2024 жылы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру үшін төлем сомма өседі яғни келер жылы жұмыс берушілер қызметкер үшін жалақысының 3 пайызы мөлшерінде аударым жасауға тез. ең жоғары сомма айына 25500 тенге теңге болады ал шарт негізінде қызмет көрсететін жалдамалы жұмысшылар міндетті сақтандыруға табысының 2 пайыз мөлшерінде жарына төлейді жоғары жарна шамамен он жеті теңге болуы ықтимал әрі жаңа жылдан бастап бірыңғай жиынтық төлем жойылады Сонықтан өзін өзі жұмыспен қамтып отырған адамдар не жеке кәсіпкер есебінде не дербес төлеуші ретінде төлейді алғашқысы үшін 5.950 тенгені тоғыз үшін ең төменгі жалақысының 5% яғни 4.250 тенгені құрағалы отыр сондай ақ мемлекет жеңілдік санатында кіретін азаматтар үшін аударымдар жасауын жалғастырады қорға ай сайын әр азамат үшін 5.852 теңге 63 жіберіледі